Армысыздар, құрметті көрермен, арнамыздың тікелей эфирінде бірінші лиганың тартысты ойындары жалғасады. Екібастұз Арыс арасындағы тамаша ойын Павлодар облысындағы Екібастұз қаласындағы керемет стадионда өтеді. Ұйымдастырушылар осы матчқа ерекше дайындалғаны анық көрініп тұрған жай бар. Себебі Виталий Спарышев матч басталды. Қонақтар қақпасында Әлібек Жұбанғалиев 13-ші. Сонымен екінші бұрыштама және қақпаға соқ бола ма? Жоқ. Соққы жасауға мүмкіндік болмады. Арыс жігіттері қорғамда тұр. Сонымен қақпаға соққы Карам Султанов. Мінекей Карам Султанов. Сонымен тағы бір қауіпті шабуыл және қақпаға соққы. Мінекей керемет комбинация және ортаға пас шығарды. Нәтижесінде Жасұлан Қайыркенов алға қарай шығарды және Сейітов көріңіздер, мінекей допты жерге қондырған жоқ. Қасында Тұрлыбек пас сұрап тұр, бірақ Сейітов осы жерде 23 жастағы биылғы маусымдағы бірінші голын салып отыр. Ой, тамаша соққы. Мінекей күтпеген жерден соққы жасалынды, бірақ қақпашы Жетісу екі командасында ойнады. Сейітов, Қайыркенов, тағы да өлеті көтерме жоқ. Темірлан ғасырды, Темірлан тебе мекен. Шамамен қақпа қарай тамаша соққы жасады және Ағманов әлде пас берді ма? Карам Султановқа пас берген сияқты ғой. Бұрыштама, кезекті корнер. Қақпаға соққы, о, тамаша соққы және Мирас Тұрлыбек қазір бұрыштамана өте керемет орындады. Есеп 2-0 болды. Стандарттан гол соғып жатыр. Секірген де жоқ, ешкім жаппаған да Мирасты. Кім жауапты? Бұл жерде Мирас Тұрлыбекке ешкім бөгет болған жоқ. Езді фэмили матчында 12-ші минутта есеп 2-1. Стандарт ситуациясы, қазір тағы да қақпаға соққы және Екібастұз жігіттері не істеп жатыр? Екібастұз сапындағы 12-ші матчы және бірінші голы. Былтыр Тұранда ойнады, алдыңғы жылдары Ордабасы сапында доп тепті. 3 гол, 4 қана гол соққан. Қақпаға соққы жасалынады. Міне қақпашы, міне қақпашы қайтарды. 4-ші голын салды бүгін. Рихард Турдаселскийге капитан ортаға қарай пас шығарды. Тағы бір қауіпті шабуыл болуы мүмкін және қазір тағы да Тұрлыбек. Тұрлыбек қазір тебу керек қой жерде. Тұрлыбек не істеді? Айналып барып айналды және тағы да бір соққы жасады, бірақ Әлібек Жұбанғалиев. Ойыны тамаша болды. Осы жерде де тебуге болатын еді, бірақ 2-1-де қорғаушына оп-оңай сан соқтырып айналып барып тепті, бірақ Әлібек Жұбанғалиевтің сейві тамаша болды. Ал қазір бұл мүмкіндік қой Арыс жігіттеріне. Алыстан соққы. Міне осындай соққыны іске жақсылап тұрып кіріскен осы сәт болды ғой деймін. Әйтпесе оған дейін мұндай қауіпті шабуыл болған жоқ. Педі мінекей капитандық міндет алған Аслан Сүлейменов әуеде тамаша ойнап жатыр. Карам Султанов сонымен қақпаға соққы. Мысықша секірген Әлібек Жұбанғалиев. Міне бұрыштама кезінде Карам Султанов қандай тамаша ойнады, пасты әдемілеп шығарып берді еркінге. Алайда Әлібек Жұбанғалиевтің кезекті сейвы, тамаша сейвы. Тағайын матч аяқталды. Қорытынды есеп 3-0. Екібастұз лайықты түрде жеңіске жетті. Қайрат жастарынан өткен турда дәл осындай есеппен ұтылған Екібастұз жігіттері естерін жиып өз үйінде